Тоқаев президент қол қойса, әкімдер қорықпай ма сонда? Біз қаншама айтып жатырмыз, жазып жатырмыз, алдында не қорықпай ма онда? Президентке үндеу тастап түстік. Оны инстаграмға салайын деп жатқанда, акимат естіп қалса, шақырды ғой, келіңдер, біз сіздермен кездесуге дайынбыз. Сұрақтарыңызға жауап беріңіз. Шыдаңдар, міне апрель, біз бұл март айында, апрельдің 10-ында біз бастаймыз. Онлайн кездесуде сөйлегенде ақша жоқ. Жек болған ақшасын. Бітті. Ренжіп акиматымен ренжіп қалдым. Мен айтам, сендер берілген ақшаны халыққа жеткізу керек қой. Бізге вовремя бергенде светті. Мен уақытта кіріп алатын едім. Қазір былай болып кетті, шығынға батып кетті. Жергілікті биліктің сапасы жұмысынан, адамгершілігінің жоқтығынан, мына халықтың ашуын шығарып, кейде халқымыз соған от бәрін астана жазылады деп айтады. Бірақ та осы жердегі азаматтар бағана сізбен кездесіп, уақытылы істесе, сіз мына үйіңізді бітіріп алатыныңыз дұрыс па?